Еліміздің бірнеше аймағында соңғы 2-3 күннен бері қар жауып, боран соғып жатыр. Тіпті батыстың қатты дауылы мен аязына шыдай алмаған ыққан малдардың өлекселері табылып жатыр. Ал солтүстіктегі Амангел дауылы бүтіндей қар астында қалып қойған. Бір апта бойы тоқтамай соққан боран үйлерге дейін көміп тастапты. Тұрғындар ауылға не әкімдіктен, не құтқарушылардан адам келмегенін, азық-түліктерінің таусылып жатқанын айтып, ұялы телефонмен шағымдарын жолдап жатыр. Почти имен бірдей қарлар. Бұл еліміздің солтүстігіндегі Амангелді ауылы. Жергілікті билік бұл ауылда халықтың барын ұмытып кеткен сияқты. Өткені қар астында қалған тұрғындар ауылдарына не құтқарушылар, не қарар жетін техника келмегенін айтады. Тіпті азық-түліктерінің таусылып жатқанына уайымдап отыр. Көшеде жол жоқ, свет жоқ. Ауылда кәрі кісілер бар, жас балалар бар. Емшекте. Тамақ алуға магазин жоқ. Енді ауылдан шыға алмай отырмыз. Ал еліміздің батысындағы Атырауда үскірік аязға төрт түліктің өзі шыдай алмай жатыр. Ірі қараның төлі далада үсіп өлуде. Қалың қардан ғомбылап жүре алмай ыққан мал тас жолдарға шығып, көліктерге кедергі келтіруде. Бірнеше күнгі боранның салдарынан малшылардың үйір-үйір жылқылары мен табын сиырлары көршілер облыстардан табылған. Ал ауа райына қарамастан малын іздеп жоғалған малшыларды құтқарушылар іздеуге кіріскен. Нұр-Сұлтан мен Ақтөбедегі қатты аяздың салдарынан соңғы 3 күннен бері мектептер мен орта жоғарғы оқу орындары онлайн режимге қайта көшірілді. Көршілер облыстардағы ауа райының өзгеруіне байланысты Ақтөбе облысының өзінде 600-ге жуық автокөлік жолға шығарылмай уақытша тоқтатылған. Кемпингте ешқандай жолаушыларға қауіп болған жоқ. Себебі алдын ала жолдар жабылды. Барлық бағытта жүріп баратқан көліктердің бәрі елді мекеніндегі орналасқан кемпингте болды. Ал Қызылорда облысында 14 градустық суыққа секундына 18 метр соққан жел қосылып, аяздың қарқынын күшейткен. Соның салдарынан кешетінде халықаралық Батыс Қытай, Батыс Европа тас жолы жабылды. Ал Жамбыл облысында қалың жауған омбы қардан 100-ден аса көлік трассада қалып қойған. Шымкентте ақпанда ғана гүлдеп бастаған өрік ағаштары қатты суықтан қайта солыпты. Жанар Қожанова, Жанат Молдашева, Руслан Құсайынов, Абай Нұржанұлы, Бағдат Баймурзин, Информ бюро. Жұлдыздардың өмірі, олардың ешкімге ашпаған сырын ашатын Жұлдыздар жарқырайдының толық шығарылымдарын мына жерден көре аласыздар. Еліміздің елеулі оқиғаларынан құлақдар болғыларыңыз келсе, Информбюро 31 арнасына жазылып, лайк басып, пікір білдіре аласыз.